Эфирде Карачай Черкес Кырал телерадиокомпанияны Карачай бөлүмү. Күн ашык болсун баалы жамагат. Заман 12 саат 35 минут. Таулу журтумда деген берүүгө тыңдагыз. Бүгүн таулу журтума кубанч келген күндү. Карачайны жаңгыдан тууган күнүдү. 14 жылны түрмө азап чегип, таулуу журтуна кайткан кубанч күнүдү. Бүгүн Карачайны жаңгыруу күнүдү. Кавказны ташын жалап, суун ичерге күсөй, киши журтулада 14 жылны азап чеккен аккалага, аммалага эң улуу кубанч келген күндү майны өчүсү. Аждагалла чажашларын кралны жаудан сакларга казаватка ашырып, кесилерде кралны жау деген жалган бедиш тагылып, кум түзлөгө төгүлгөн картланы тышырууланы сабийлени кубанч күнлери де бүгүн. Кралны эң улуу савгасына Совет Союзунун жигити деген сыйлы атка тежелген жашланы эң көп өстүргөн милletни байрамы да бүгүн. Миллет саныбызга көрө эң көп жигит Карачайда да. Мындан ары куру мамыр жашоодо жигитлиге терге Аллах буйурсун жашларыбызны, кызларыбызны. Илмуда, адабиятта, хунерлик иште башка санагатлады. Энди бир миллет да санамасын көчкүнчүлүктүн азабын. Карачай Черкесиянын президенти Темирезлан Рашидне республиканы жамагатына багышлаган алгышлоонда миллетибизге жеткен зараваттыктын да сагына мамыр жашоо насып саулык тежейди. Аллах бүгүн күнүбүздү күсөтмөсүн. Рахаттыкта, журтунда өмүрлүккө жашасын, жашнасын Карачай. Карачайны көчкүнчүлүктө жылларыны тарихин тинтип күрөшкөн алим, Карачай Черкесиянын илмуларынын мактаулуу колдокчусу Талай китабыны, алана ичинде Карачайны депортациясына үсүнөн документтик китабыны автору Тебулан Рамазанды. Бүгүн да бир аз хабар айтса, өсүп келген төрүлө биле барга керек деле миллетибиздин тарихин деген оюн була ушак этебиз Тебулан Рамазан була. Рамазан, миллетибиздин журтуна кайтган кубанч күнү болгонлукка, ол кубанч нени үсүп эле келгенин сагынма кое алмайбыз. Аны үстүнөн ненче айтсак да, артык болук түлдү, артыксыз да өсүп келген төрүлөгө. 15 миң жашын казаватка ашырып, алардан да жартысынан көбү уруш түзлөдө өлүп, ол азапны сынаган гитче Карачай миллетке не зараватлык жеткенинен документтеги кесин китабыңа таяна хабар айтсаңыз элем. Карачайны үсүнүн документле архивлерде сакланып туралада ала кайтканга көрө 1943 жыл ноябрда 70 миң карачайлы көчүрүлгөндү Казакстанга, Киргизияга. 70 миң адамдан Мабылайда вагонла була, эшелонла була Казакстанга, Киргизияга баргынчы 650 адам авышканды. Ала кагытларда айтылып туралды. Мындан барган адамла анда келип түшкөн адамны саллары бир-бирине келишмейт. Келгенден сонра да энди кыйлыктын үстүнөн көп айтыла турган да халк да биледи, но биз бүгүн көбүсүнө бу өсүп келген жаш төлү миллетибизге жеткен кыйлыкны билсин, аңласын, унутмасын деп айтабыз да, миллетибизге биринчи, экинчи, үчүнчү жылларда улуу кыйлыклар болгон. Суу жарашмай. Ашлык, жалаң ашлык, сонра андан сонра бир улуу кыйлык болганы, алайда картла бала жашла көчүрүлгөнле да, и вагонланы барган сагатта вагонланы да кесип кар станциядан. Сонра ал вагонда атасы, анасы бар эсе, экинчи вагонда сабиле бар эсе, бир-бир станцияларда аланы айырып, ала түрлү-түрлү башка жерлерге түшүп калганлар. Ол себептен миллет ары баргандан сонра бир-бирлерин изилеп аланы да чыгарга мадар бермей, комендант да жерге унамай, ким кайда болуп мол кыйлыкла улуу халкка кыйлык салганлар. Архив документле айтарга, андан сонра Некриш деп бир улуу алим жазганга көрө, ол көчүрүлгөн миллетлердин ичинде эң улуу кыйлык өлүм сезген Карачай миллет деп айтылады. Көчүрүлгөн Рамазан биринчи болуп көчүргөн. Биринчи болуп көчүргөнүбүз, биринчиси, экинчиси суукта, ашта, былайда таза, арык жерлерде жашаганыбыз.
Üçüncüsü anı caşırtın etergezlep anda üybaş neme hazır olmay calangaç. Köbüsüne halkını köçürülgeni kartla sakatla boğan sebeple boğandı. Caşla kazalıkta boğallar. Caşla. Ma sen aytkan 15 minnen artık caşlarımız ve kızlarımız kazavat etkelle ol caş adamla cılları boğandı. Sonra köçürülge milletin içinde de biz birinci köçürülgemiz. Nemsala köçürülgele biz gederici. Alay boğalıkka alaga algara gaytkan etili o gün köçürülgen eteriksiz de o zaman da. Bizde o allay madar bulmağın çok da bilmeyi turgallay gelip vagonla cüklep. Ol sebepten adam sanı biz aytuğa göre 20 ile 2000 sebi avuşkan de. Halkını 3'ten 1'inden köbüregi anda kalkan. Söz için 70 bin biz köçken isek 1959 yıl ızıbızga kayıtıp gelgenden sonra 2 yıldan sonra adam sanavı boğandı anda Karaçay'ın sanı 70 bine yetmegen. 14 yılın içinde ol algın köçürülgen halka yetmegendi. O tarih sanavıla biz bilgenden söz için 1865-67 yıllardan beri biz Karaçay'ın sanın bilip turabız. Kağıtlarda yazılıp. Karaçay har 30 yıldan 100%'ke tolu söz için 1865 yıl Karaçay 15 bine sanılgan ise 30 yıldan Karaçay 30 bin boğan. İma ol sanavıla biz 1959 yıl 100 bin bolurga gerek boğanmız. 35-40 bin adamımız koşulmay kalgan demetmegen. Endi Allah kıyılıklar nemele bari ala bulay kuru sözde aytıp koygan bolmay, kağıtla bula dokumentle bile bari beytilgen edi. Ramazan, beri kelip düşkellerinde milletimiz mında kalgan milletle kalay tübegendile. Oblastın tamadaları kalay karagandıla. Реабилитация энди этилайлан алыкка ол көзүдө бир хаталары болгонга караганча караган болурламы? Ол үчүнчү пленумун үстүнөн да айтсаңыз эле. Энди бери келген саатта Москвага барып Карачай келечилетилген саатта кесибизни Карачай автономияны орнуна салыгыз деп ол тилек биле тилеп айланганга барында. Алай болгонлукка оно алай болмайт да бирлешкен Карачай Черкес автоном област. Болсун деп ол бекитилет. Ол Карачай Черкес автоном област куралгандан сонра Россия Федерацияны правительствосу, РСФСРны правительство 4 кере уллу постановление алган. В связи с возвращением карачаевцев на историческую родину Карачай Черкес автоном областка болушлукка деп миллионлабла ачкала субсидия берилген. Келген милletine атыбла мияла болсун, шифер болсун, ну сөз үчүн куру чүйлөнүшүнөн энди курулуш керек. Незат кийим да, мануфактура да, чурук да, чындай кумач о саатта көп затла берилгенди кралга. Карачайга келген биле. Маланы үлөшкөн саатта сөз үчүн энди Карачайга жетмет деп айтыр. Bu milletlerini bar da aladan hayırlan Allah. Köçüp gelgen saatimizde biz kendi karşı olup alay boğan dep olmağandı. Temir yolun üstünde tohtap nemetken sebeple noğayla ullu toy etip, oyun etip, bağırsak kaydan neme çıkarıp en de Allah'ın nemelet kellerin alanı barımızda bile biz. Elçinli zamanda elçinli ukazı boğan et. Ondan sonra ol ukazga göre председатель правительства Черномырдынны постановлениясы болган эди. В связи с реабилитацией репрессированных народов Карачай милletini Карачай элеге Марада, Үчкуланда, Хурзукта аллай затла булла этерге деп ала бар да бүгүн бири да этилмей калып кеткенле. Айтырга реабилитация милletibizге толусу булла этилгенди деп айтырча түлдү. Экономика жаны була. Бу политика жаны. Политика жаны була. Сөз үчүн Аллага шүкүр. Автономия біз кесіне орна объединенный алған біз. Жерлері біз бар, әлілері біз бар келгелі. Но бұ экономика әлілері бізіне өшім жаныбыла. Қайдан башқа неме жаныбыла, әнтті толы әтіліп, бошама әтілілік затла біртті көптілі. Сіз Карачай Черкес Республиканы культурасының мақтаулы құллықшысы, гуманитар излем институтының құллықшысы, тарихчы, Тебулан Рамазан Блаушауызға тыңладыңыз. Таулы милletimi тау эллеринде да газ, су жарашып, өмүрү маңлай кыйыныбла жашаган халк тынчы була, рахат жашарча
мелхум мамыр жашауда зауғы терча Аллах әтсін. 21-ші өмірді әллені ғазы суы жарашмағаны, ол ойымсызлықны, милетімізге сансызлықны әсепләреді. Қарттаптамы аттасыны білләуін әштірге құрзыққа. Мен келгенме мақарайма сейір сеніп сейір жұртуна. Тауланы башлары құрзуқну қартлары көп затланы салала еске. Сылайма беттімі қысама кесімі қартатама естірген жерге. Мейік көкке тіреу болып ағарыла қыблада таула. Қолпан суда келет көм көк мені тауым әткен тасауға. Кеткелі замалай үлгелі адамла бияғылай атурат құрзуқ. Күні жарығы да айны жарығы да етмейді жұртуна жұтлуқ. Тау өзінде бекмейікте орналыпты аққамы елі. Аман күлі ұзақтала көрімеде насыпны чеге. Халқымы жазуу, аққамы беләу, бары да керілі жүрекке. Қуаншлы болсам да көзлені жапсам да жыламық келеді көзлеге. Қуаншлы болсам да көзлені жапсам да жыламық келеді көзлеге. Енді жазушы әлім жамағат құлықшы Ақбайланы әзіретіне милләтебезгә атаган алгыш сөзен тыңлагыз. Безнең милләтебез көп җылдана сүргүндә булып, Аллаһка шүкр, бери кайтканда, бери кайтканына 3 майда һәр ел саен ул билгеленә дә. Ул безнең барыбызга да уллы сыйды, черте дә байрамды, жүрегебез дә аны чөлтүрләде, көлебез жүрегебез куанабыз. 3 майда бери сау өсен ата жұртларына қайтқан жердешілерімізді алқын Аллах айтса көп жырларын жашарла. Алланы барында таза жүректен алғышылайма, сыйлы байрамымыз бұла. Бері келе алмай ол жерлерде тұшында қалған жәндеттің төрінде босылла анда қалғаларымыз. Қайдам бұл сыйлы байрамын үсі бұла айтырған бізді жаш төліміз не қадар терең білім алырға, қартларымызды, аналарымызды, абадан төліні не қадар сейін көріге ішке берілмекліктері болып, әдеттің намысыны тұтып, жашарша Аллах әтсін қызларын жашыланы. Аңа да шанабыз, нектесең ма көрөбіз, бізді мұсағат төсіп келген төліміз қарашай жашыла қызла, бек оқырға, білім алырға, ұчынадыла, ішлерге, ішлемейді болмайды, ішлерге керекті, ішлесең кесіңі да, үйдегің де, әт жуықларың да табілдіксе, жарарықса. Ол себептен мен жаш төлге айтырым. Аллах сізге жол берсін, оң берсін, кесігізіні, үйгізді, аталарғызды, аналарғызды сыйын көріп, көп жылдана мұратларызға жете жашағыз деймі. Қарачайыны көчірілгеніне жаңғыру күніне атап көп жазғанды, көп бері құрағанды Россия Федерацияны жазушыларының сайызыны члені, Россия Федерацияны журналистлерінің сайызыны члені, Қарачай Черкесияны мақтаулы журналисті, радио бұл телевидениені айырмасы Шамаланы Медиха. Көчкіншілігінің кәсілері көзлері бұл көрген адамла бұл түбешіп, олла бұл жүзілі бұл әске түшірілені жейіштіріп, 700 беті болуқ китапны қазырлағанды басмаланса, тынышлы чыгарма боллуга ди. Бу саатта Шамалланы Медиханы эске түшүрүлөрүн беребиз.
Белгиле жырда айтылганча, жыламы кулабла келген куанчты бу байрам. О себептен Медиха да тыгыла көзлерин сүрте хабар айтады. Бүгүн Карачайны бек улуу куанч күнүдү. Байрамла бизде көптүлү. Хорламны байрамы да бек улуу куанч күндү. Саулай каралны байрамыды, рахаттыкны сүйгөн адамлуну барыны да куанч күнүдү. Мен Карачайны журтуна кайтхан күнү бир байрамга да тең этмейм. Биз 14 жылны азапта турганбыз. Калай азапта турганыбызны айтып, биз да бошоялык түлбүз. Биздин зыбыздан келген төлүлө да казып, архивледе не көп күрүшсөле да жазып бошоялык түлдүлө. Аллай бир ачы затланы сынаганды биздин миллетибиз. Куру жаңыз бир зат чыкна айтайын мен. Чырт да көзүмнөн кетмейди мол аны бир өлөн айтат да. Фермада турейк да дейди. Сорол кум түзледе бир ана беш табибла көрүндү дейди. Келе турейле дейді. Ха, енді ал инжилип келеді, бізге келлік болыр деп, біздің дақылыбызға лай келіп тұрған лайыққа дейді. Шакалла қайдан шықты лесе шықтыла да дейді. Барысында чачу күші өттіле да кеттіле дейді. Маул затчық мен өмірді көзімнен кетмейді. Ол себептен ол 14 жылны хар күнінде сөзсіз да маллай ачызатла боғаллай тұрғандыла. Учузлукну да чектик, ашлыкну да чектик, жалаңашлыкну да чектик. Биз көрмеген кыйынлык калмайын жашап турдук. Мени атамы осияты бар эди. Анама башыгызга бош эткенле кетип калыгыз деп. И вот 56-чы жыл бизни башыбызга бош эткенле анам бизни Жамбылды үйлөрүбүздү да саттырып, барысында саттырып жолго чыгып калган эки. 56-чы жыл биз кесибиз кишини да сакламайын, контейнерлеге тапканларын жашла неметип, кесибиз жолго чыгып келип калдык. Москвага келдик. Москвада да бир талай күн туруп, андан поезд була бир Карачайга, Кавказга келдик. Келдик да жаңы жылны кечесинде Черкескиге түштүк биз. Маблайда гостиница Кубаньда конак үйдө ары барабыз. Бизге да бек сейирсинип карайдыла. Кар ким бир талай номер аладыла да жашыла. Сонра биз шаарга чыгып ашарга алып келейик дейли да кетелли. Биз да алайда кече калабыз, неметебиз. Эртең да таң атканда энди Сартүзгө барга керекпиз. Маблайда бу саатта филармония бар да, Малайда автостанция бар эт. А Черкескиге, о, сени жаң Черкескиге карасын. Ма бир болумсуз элчикче, маллай бир шахар. Суранам айтама, ана, бу шахар мыды дейме да? А бизе Жамбулда туру едик, улу шахар. Бизни школда куру кызыл окуйлу. Женская школа, улу аламат школу, биз аллай. Эки жерде жашаган едик. Анама чукада тыңлабайт да Сартүзгө. Бир түрлү автобус чукада минип, барабыз Сартүзгө, Сартүзде хунала, таш хунала. Үйледе киши жок, бир түрлүү ул эл да бир кужур көрүндү мага. Анама жазык болганын булай неметип ыйнаклап карайт. Мага сагатта анамы болумун мен сагатладан алайма. Маны таңсыклап неметкен. Үйгө барсак, үйбүзүнү бизден далга бир талай күнү бизден далга келген бирөөлөрлө кирип тура биздин үйгө. Биздин үйүбүз центрде эди, контор болуп турат да колхозго. Сатылмаган эт, чачылмаган эди, Акканжал баш үй. Сонра сен көргөн Алада бир кече калабыз да, ала бизни кыстаган орунда кыстайлы. Таң атар атмас Даша деп орус катын бар эт, школдо иштейт. Даша Блаваря деп анам Казакстанда да айтып турат эди аланын хабарларын. Кычырык этип жылап кирет арбызга, алып кетет биздин үйүнө. Манда биз 3 айын турганбыз. Орусла да. Орус катында 3 айын турганбыз. Кесибизни үйүбүздү кесибизге. А ким билет алып кирип? Энди аланы кимле болгонларын айтырга изилемейми, но алада оңмадыла. Артта жашла алага тынчылык бермелди да. Сонра анам жазык, жаштылардан заттан да жашыртын аладан сатып алды үйүнү. Жаштылага коркканынан бир зат этип, а биз андан келгенде кагытталага кол салып кеткенде үйлөрүбүздүн катына бармазга деп. Үйлөрүбүздүн ызына изилемезге деп. Адамга жашы эсиле. Жашама эсиле кир, жашы эсиле. Алла кагытталага кол салып кетели. А карнашыма кирген эт да, улууга сау биткен карнашым. Арбазда өскөн бир немек жерек терекчикин тамыр була бери тартып алып, мен мисалы сиздин барыңыздан мушт этип коеюн деп кирген эт да, ала сүткө берген эле.
А о сағатта райкомда бірінші секретарь ма генералына тасиет Магомед Семенов. Ол чақырат та қарнашым айтат. Еге жаш? Неге де саллайла білем сен не болдығын? Тынш тұр енді мұнан ары, демейін тынш тұр деп, қарнашыма кеметіп етін ол. Алай, алай адам болмаса тұтырып да ергелді. А сора намайтамада малай айтып, жашыртын, ачқа беріп, сатып алады үйін аладан, алады. Елден кетіп қалған елі ол адамда сора. Елден кетіп қалған. Харким аланыға аман айтыра қалдыла да, елден кетіп қалған елі. Малай бұла келдікті неметтік, енді анайт ханым ол, қарача енді қар үйдегі бірер түрлі. Біз ол сезімле бұла қайыттық, ол сезімле бұла арбазымызға кердік. Қар үйдегі неме бір тұшыруа үйіні қатында, қонағыны қатында немеледен, кейізледен, күйізледен үчік жетіп малайда жашап тұрды. Үйінің тансықлағалы, үйінде башқала жашы елді да ішіне кірірге мадар тапмай. Ол себептен қуанш күнді, сөзсіз де қуанш күнді жұртымызды, ол қобанны суын ұртлап, ташын жалап өлсек деп термілген қартлаға сөзсіз де қуанш күнді, қиылық та көп болғанды. Зарауатлық та, артықлық та бір де көп болғанды. О күлі де біз чеккенбіз. Оланда чеккен қиылықларымызды бір түрлі ачысын жұртымызға қайтып, ол күлі де чеккенбіз. Аннан сонра 80-90 жылға дейді де чеккенлік тұрғанбыз, ол қиылықланы. Мен білемісе, 2006 жыл, жаңы жыл, мен кәбадыйым. Вот маңнан үйге звонит еткенімді сәбилігі айтамада, 50 жыл, бүгін 50 жыл болады, біз жұртымызға қайтқалы. Кімді ақылымда бар еді, мен кәбада түверік, мен өлсі күнге деп. Қуанған едім, как раз қазимді, мен де барбызда жашылада жиылып, ташатарға барған екен. Мина түзледен ары. Манда ол себептен қартланың бір сөзілері барды. Өлмеген жан, алтын аяқ бұла су ішерде келдей, мені зарауатлықты өлген атамы өмірдесіне де келген болмаз еді, қызым ол күлден көрілікті деп. Медиха кіші жұртлада тұрып, ызыңа қайтқаннан сонра ол таш қоналан затыны көргенін, ол ұлы шақардан сонра бұлайы ұшқарарақ көрінген жұртымызға қайтама деп, ұлы ватан сықлап тұрғалыққа сен алай деген аңлаған болмаз ең. Ол ұлыланы қуаншылары, қалай түбегелілері, әсте қалырша, қуаныр жазат, не зат әсіңе жүрге болықса? Бірінші той бізде оған еді. Ұлы қарнашым маң келін алған едік. Ой, біз Сартүзде бір той еттік та. Карачайскиге барып анда, о, грузілі бізге бір қарай еділі. Бізді алаға чу еті бізде, Карачай шағарды площадта тепсеп, Аланы ол мұннан кетіп бар елі да, Хрущевну картын машынан артында баш төбен айландырып, Сталинны картында машынан алына былай салып, алай кетіп бар елі. Ол мәле етіп кетіп бар елі, Қарачай шахардан. Ол себеппен Қуанш бек ұлы еді. О, Сартүзге келіп келе елі да, бір-біріне сен сауса, сен Аллаха шүкір деп, бір-біріне түбе, бір-бірін инақлап, оланда қалғаларын жоқлап. Қуанш бек ұлы еді, сөзсіз де қуанш ұлы еді. Ұлы қуаншты бүгінгі күні мағанасы бек ұлыды. Бүгін сөзсіз де қуанш күнде де, қиын күнде де біз өткен жылдан еске түшіреміз алайды. Бүгін де әр кім оланда өлгенлер еске түшерікті. Анда көрген затларымыз көзімізге көрінікті. Ма кесі біздің көзлерімізге жыламық тұра тұралады. Жыламық та қуанш та бірге болған бір қуаншты бүгін күнде. Алай мені айтырым, Аллай қиылық мы бір заманда да бір төлі да сынамасын. Аны сынаған ұланы, саулары бізні мұннан әрі жашаулары жарық болсын. Энді Аллах ма рахат жашауда жашарча алаға ұзақ өмір берсін. Үйдегілерінің қуансылла, милетлерінің қуансылла, милетіні алында тұрған адамлары біз, милетіні аты бұла, құлықта тұрған адамлары біз, бұ мені қиылық көрген милетімде, аналында түз болайым, аңа түз құлық етейім деген иннет бұла милетінлерін қуандырсыл алады. Амин Аллах, енді мұннан ары не қазауатыны ачуын, не көшкіншілікні азабын сынамайын, ата жұртымыздың қойнында, ана тілімізді беллеуінде өсерге Аллах бұйырсын төлілені. Таулы жұртымда деген милетибизни жаңыру күнүнө аталган берүүнү мунубла бошайбыз. Аны редактору Коркмазланы Салима, звукорежиссеру Кобаллана Ансар. Эсен болуңуз.